Енді екінші тақырыбымызға өтіп отырмыз. Сұрақтар жоқ па? Сынды болды. Өте берейік екінші тақырыпқа. Енді ұстаздың алдында отырғанның бір ерекшелігі болады. Түсінбей қалғаныңызды сұрай аласыз. Ана видеодан сұрай алмайсыз ғой. Аха, сұрағыңыз осы тақырыпқа қатысты болса деп айтқан. Біреу қарыз алды кісіден. Аха. Өтеймін ада. Ақыретті қалай өтеді ол қарыз? Қарыз алды өтемей қалды. Егер қарыз алған кезде өз дұрыс ниетпен болатын болса, иншалла қайтарамын. Осы бір немене өтіп алайын. Бірден ақша түссе болды, берем деген ниетпен алған адам Аллаһта жеңілдігін береді, ол қайтарады да. Ал енді қалған кезде бұл шірген бай бұған осыған қарап қалды дейсің ба? Дейтін деген бір ой болса, құдай сақтасын да, ол қайтара алмай қалады да, ол ше. Ниеті басында дұрыс емес еді оның. Сөйтеді де, енді ол қайтара алмай өтіп кетті, қайтармады. Көп жігіттер келеді, астында машинасы бар, қайтара алмайды ақшамды дейді жаңағы. Жұмыс істеп жатыр ғой дейді, үйі бар дейді жаңағы. Енді біреудің ақысын қайтару керек шығар енді дейді. Үйін сатып болса да бір квартирада тұрып кейін қайтып үй алады ғой өзі. Енді біреудің ақысы ғой енді деп келеді жаңа. Ол дұрыс айтып тұр, өзі ақысын сұрап тұр, анадан беру керек қой ақысын. Бермейді де бірақ, не машинасын сатпайды да ана жерде. Енді оның ақыреттегі сұрағы қалай болмақ сол жерде? Аллаһ тағала әділ. Ешкімнің ақысын ешкімге жегізіп қоймайды. Мүйізі бар қошқар, мүйізі жоқ қошқарды сүзген болса, анаға мүйізі бітеді, мынаны сүзеді. Ақысын алады қияметте. Сөйтіп екеуі құм болып кетеді да. Оны көрген адам не болды енді? Ағып кетеді да. Мен я ләйтәне күнту тұраба деп айтқан аят сол. Нәбә сүресінің ең соңында аят. Соңғы жағында келген. Ол деген сөз не? Мен де сол секілді құм болып кетсем ғой деп айтып қалады дейді адамдар. Құм қайланып кетесесем, ешқандай сұрақ жауап ары қарай ештеңе жоқ, сонымен бітті. Тозақ деген жоқ болар еді. Керемет болар еді деп айтқан сөзі де ол. Сибана көрді ғой, құмға айналып кетіп қалған ақыларын алып болғаннан кейін. Енді адамдар құмға айналып кетпейді ғой ол енді. Ол оқыған намазын алып береді Аллаһ тағала. Әділ ғой. Біреуді ақшасын жіберіп қой, ақша жоқ қой, оқты алып береді. Алтын күміс жоқ, қағаз ақша жоқ. Берген садақасын, қажылығын, сауаптарын алып беріп жатады көп адамның ақысын жеп қойған болса. Енді бітіп қалса ше, әлі көп адамның ақысын ала алмай тұр. Құдай сақтасын, не істейді енді Аллаһ тағала? Аналардың күнәсін алып ананы тастай бастайды. Енді ақысын алып беру керек қой. Ол жерде адамдар біреу-біреу кешіре салмайды ол жерде ше. Ол мына өмірде ғой жаңағы. Жарайды дей салатын. 10,000 теңге ғой, жарайды дей салатын ол мына өмірде ғой. Ол өмірде ол 10,000 жақсылық көріп тұр да ол жерде ол. Ол кешіре салмайды ол. Таразына қарап тұр, өз таразы бүйтіп әрең тұрған таразы да, оң жағы басамай тұрған. Тозақ па, жәннат па деп тұрған кезде кешпейді де олар ол жерде ше. Тағанса ақымды алып бер деп тұрады да, осы сіз. Себебі мәңгі жәннат тұр, мәңгі тозақ тұр. Өте қорқынышты жерде тұр да ол. Сол ақымды алып бер деп тұр болады да ол. Енді жаңағыдай алып береді Аллаһ тағала. Көрдіңіз ба? Құдай сақтасын ол жерге түсіп қалудан да. Осыны айтамын мен. Шамаң келе ма? Беріп таста қарызды, құтылып таста болды. Алма кредит мүлде. Сіз ба? Беріп таста керек. Бір жігіттен жаңа машина аламын деп ақша алдым ғой жаңағы қарызға. 500 теңге алдым, біреуінен 1 миллион алдым. Сонымен ана 500-ді ағаңға айттым. Саған соңында қайтарамын дедім. Ана миллион берген жігітке айттым. 3 айда қайтарамын иншалла дедім. Ол есептеп жүр екен күндерді бүйтіп. 3 ай болғанда есіме салды. Тура біреулер қарыздарын бере береді, берді, алдында құтылып тастадым. Сосын тағы да жаңағы кісінің 500 мың теңгесі жинал айтыр бір жоқ қой. Енді ол сұрауға ұялып жүрген шығар дедім да, хабарласып, ана ақшаңыз жиналып қойған еді, апарып берейін дегенім, қай жақтасыз дегенім, машалла, Алла разы болсын деп. Сонда бір үш айдан енді асқан кез ғой жаңағы. Өзім ұялып кеттім ғой ана жерде. Оған айтқан ғой, 5-6 айға дейін негізі сұрамайсың ба, сол кезде сөйтсең алайын қарыз. Бір екі айдан кейін қарызымды бер деп тұрсаң, алмаймын онда, себебі қайтара алмаймын ақшаңды деп басымды ашып алғанмын ғой басында. Сосын сұрай алмай ұялып жүр екен да ол. Әлі уақыт болған жоқ қой. Сосын өзім айтып қойғанмын ғой, уақыт болмай жатып ақша болып қалды. Берейін дегенім десем, қуанып кеткен ғой анау. Сөйтсем өзім ұялып кеттім жаңағы.
Одан кейін барынша ешкімнен қарыз алмай ақ қойыншы деп қойдым. Көңіл көнбей ақ қойдым деп. Сөйтсем ол қалталы жігіттер ғой, оның ақшасын жаңа үлкен оборотта жүрген, салып жіберген, өзінде ақша болмай қалған, ақшасын бәрі оборотта жүрген, қиналып жүр екен де. 500 мың деген кезде қуанып кеткен ғой жаңа жігітше. Ай, алғанмай. Сол секілді ол шамаңыз келгенде беріп тастау керек екен ғой негізі. Қандай бай болса да, ол қиналып атады екен де. Айтса, қан алаңыз бар. Кім бар ол? Айтса. Нені? Қонақ деп жазды. Өткенде бір жігіттер звондады. Бір досым қарыз сұрап жатыр еді, шариғат бойынша қалай деді. Өз білет негізі. Досын айтуға ғой, алып тұр, ұрысып қалады ғой ол досын айтатын болса. Шариғат бойынша қалай деді. Қарыз берудің несін айтып жіберіңіз шариғатта деді. Мен айттым, Бақара сүресінде ең ұзын аятта Құранда Аллах тағала фактубу деді. Жазып қойыңдар деді. Нотариально жаз деп жатыр. Қағаз түсірінде қарыз беріп жатсың ба, алып жатсың ба, қандай бауырың ба, кім ол? Сен жазыңдар деп жатыр. Пәленше 10 миллион теңге менен алды. Осынша уақытта қайтарамын деді. Деп нотариально заверить етіліп солай жаз деп тұр Құран кәрімде. Ол жігіт біледі оны. Ол маған звондап, громко істеге қойып қойып, анаған досына тыңдап қызып отыр енді. Мен саған былайша бере салғым келіп тұр енді ақшаны, 10 миллионды. Просто шариғат не позволяет деп отыр ғой жаңа. Досын жақсылап тұрып айттым. Ей бауырым, қандай досың болса да жазыңдар деп отыр Аллах тағала. Нотариально болсын деп тұрмын. Деп тұрып жақсылап түсіндіріп айттым, болды Алла разы болсын деді. Ол 10 миллион сұрап тұр екен да ана досы ше. Бұл бермейін десе ренжиді, берейін десе қорқып тұр жаңа, ертең досымсың ғой дейді, бұл сотқа бере алмайды, ешнәрсе істей алмайды, не істейді оны. Содан кейін жаңағыдай нотариально берейін деген ғой мен арқылы да. Шариғатта кімін айттыңшы қалай өзі деп қояды, білмеген қысып та. Ол негізі дұрыс істеп тұр ғой, арба сынбайды, өгіз өлмейтін қылып шешті де ол жерде ол. Не істеймін мен шариғат естіп тұр екен, сөйтіп істегенді деді да ол. Көрдіңіз ба?